Түркістан облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы журналистер мен блогерлер клубының жаңа төрағасы сайланды. Бұл қызметті енді Қазақстан Республикасы журналистер одағының мүшесі Қазақ радиосы және Шалқар радиоларының Түркістан облысындағы меншікті тілшісі Ерсұлтан Әмірбек атқарады. Бұл туралы клубтың 2020 жылға атқарған жұмыстарының қорытынды есеп беру жиынында белгілі болды. Басқосуда клуб жетекшісі Жанубий Қазақстан қоғамдық саяси газетінің бас редакторы Алишер Сатвалдиев өткен жылы атқарылған жұмыстарға тоқталды. Клуб мүшелерінің қолдауымен төрағалыққа жаңадан сайланған Ерсұлтан Әмірбек 2021 жылға арналған жоспары мен алдағы атқарылар келелі істер жөнінде хабарлама жасады. Клуб мүшелері қоғам тұрақтылығын нығайту бойынша бірлесе атқарылатын жұмыстарды белгілеп, іске асыруға уағдаласты. Басты байлығымыз елдің бірлігі мен ынтымағы деп санайтын клуб мүшелері алдағы уақытта осы бағытта жұмыс істеуді баста ұстаным етіп алды. Биыл біз Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жылына орай өзіміз осы Түркістан облысы қоғамдық басқармасы ішінде қоғамдық келісім шаңырақ деген жобаны жүзеге асырайын деп отырық. Шаңырақ деген жобада Түркістан облысы бойынша 30 осы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне байланысты 30 пост шығару керек әр қатысушы. Және де осы посттардың арқасында маусымның 28-інде дейін біз уақытын созып отырмыз. Қазіргі таңда келесі аптада біз ережесін бекітеміз, және де осында қатысушыларға барлығын таныстырамыз. Әрбір қатысушы өзара танысуға болады, және де осы жобаға қатысуға болады.